АҚШ-тың Хьюстон қаласының дәрігерлері ерекше операцияны өткізді. Олар сиам егіздерін ажыратқан Натали мен Эделин атты қыздар 10 ай бұрын бір ағза ретінде дүниеге келген. Ал енді сәбилер мен олардың отбасында жаңа өмір басталады. Балғындардың ата-анасы қатты уайымдап, бір тәуліктен артық ұйықтамаған. Операция 26 сағатқа созылыпты. Балалар кеуделері мен ішектері қосылып туған еді. Бірегей операцияға 12 хирург, 6 анестезиолог пен 8 көмекші қатысқан. Болашақта нәрестелерге тағы бірнеше операция жасалатын болады. Алайда мамандар ең қиыны артта қалды дейді.